Отырыңыздар. Тележүргізуші Ләйлә Сұлтанқызы беделімен нұқсан келтірді және жала жапты деп тамыз айының 19 күні Әзілкеш Нұрбұлхан Шарапов пен журналист Бибігүл Дәулетбекқызын сотқа берген еді. Себебі? Ол сөздер жаңа деген басқа адамның арнамысын қадір қасиетіне нұқсан келтіретін қорлайтын сөздер екені жаңағы сот сараптамасымен дәлелденген. Біз тектен-тек сотқа берілген жоқпыз, бірінші сараптама өткізілген. Бұл жаңа сөздер кімге бағытталған деген? Алғашқы отырыс 5-ші қыркүйекке белгіленгенімен Нұрбұлхан Шарапов та Бибігүл Дәулетбекқызы да бұл күнге алдын ала жоспарланған істерінің барын айтып, сотты кейінге шегеруге өтініш білдірген. Арыздары қанағаттандырылып, отырыс 16-ші қыркүйекке ауыстырылғанды. Шарапов пен Искаков тұрасыздар ма? Сіздерге міне құқықтарыңызды айтып кетейін. Жеке айыптау бойынша сізге осы қылмыстық іс қаралып отыр. Сіз айыпталушы Естеріңізге сала кетейік, журналист Бибігүл Дәулетбекқызына 130-ші баптың 2-ші бөлігі жала жабу, беделіне нұқсан келтіру, ал Әзілкеш Нұрбұлхан Шараповқа жоғарыда аталған бапқа қоса қылмыстық кодекстің 131-ші бабы 2-ші бөлігі, яғни көпшілік алдында немесе бұқаралық ақпарат құралдарын пайдалана отырып қорлау бойынша шағым түсірілгенді. Тағылған айыптармен келіспесе де танымал қос тұлға әлеуметтік желіде пост жазғандарынан жалтарып тұрған жоқ. Өтініш хатты қаралдық, пікірлеріңізді білдік. Тараптардың ең бұл бойынша сот шешім қабылдау үшін кеңес бөлмесіне барады. Сот арыз берушінің де айыпталушылардың да шағымдарын тыңдай келе Әзілкеш пен журналистің істері бөлек қаралады деген шешім шығарды. Ал Бибігүл Дәулетбекқызына қатысты барлық сот отырысы бұдан былай Алматыда өткізіледі. Біздің өтінішіміз қанағаттандырылды. Біріншіден мен өзіңіз білесіздер, уже бірнеше рет айтып отырмын, осы сұхбаттанған кезде айтып едім, айтып өткен болатынмын. Бұл жерде соттылығы бұзылған деп, бұл негізінде Ләйлә Сұлтан қызы Астанада тұрады деп, біз Астанада соттасу керекпіз бе сонда? Ол дұрыс емес. Нұрсұлтанда өткен сотқа айыптаушыларды әнші Алтынай Жорабаева қолдай келген. Журналистер бар, тіпті блогерлер бар. Бірақ оның ішінен неге Бибігүл мен Нұрбұлханды таңдағанын біз үшін ол жұмбақ. Сол үшін мүмкін Ләйлә ханым маған айтатын сыны бар ма жоқ па өзімдікі жетеді. Нұрбұлхан Шараповтың ісі сол күйі елордада қаралатын болып қалды. Себебі Әзілкештің тұрғылықты тіркеуі Нұрсұлтан қаласында екен. Оның құқығын 3 адвокат қорғауда. Ләйлә Сұлтанқызының 2 адвокаты бар, жаңа Нұрбұлханның 3 адвокаты бар. 10 адвокат, 20 адвокат алса да өздері біледі. Судья Тобағалиұлға рахмет айтамыз. Негізінде заңды жаңағыдай сондай қаулы шығарып отыр. Айтпақтай Ләйлә Сұлтанқызының өзі сот отырыстарының бірінде төбе көрсетпеді. Енді Айман Мұратқызы Алматыдағы отырыстарға оның қатысуын заң жүзінде талап етпек.